Камераң алдында Рахмет, жүрмейміз, шүкір. ержан отырамыз. Өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, шүкір. Қос отырған екі жігіттің Айданаға ғашық екен білдіңіз ба? Жоқ, білген жоқпын. Білмеймін, қайдан білемін? Енді сіздер араласып жүргеннен кейін біле ма дегеніміз ғой? Олай жақын араласамын деп айта алмаймын мен қатысушылармен. Өйтіп сезімдерін білетіндей. Енді өзінің мәселесімен келіп тұр, бұл жердегі қыздарға ғашық болған қаншалықты дұрыс? Бұл жүрек әмір жүрмей ма? жеңілтектік деп ойлаймын. Себебі кеше ғана қарсылықты көріп, одан кейін арасында 2 күнде өткен жоқ, тіптен. Бұл басында дұрыс ой болмағандығын білдіреді мен үшін. Ер жігіттің жеңілтекті, көрсе қызарлық деп ойлаймын. Мен қыз үшін деп айтпай қояйық, енді жалпы сөйтіп сондай әрекетке бару жалпы дұрыс емес қой негізі. Төбелесін айтасыз ба? Төбелесті, иә. Қызуқандылық керек емес. Сабырмен шешу керек еді. Иә. Болмаса сыртқа шығып сөйлесу керек. Мен жалпы ойлаймын, өзін-өзі көрсеткісі келді сен тұр деп. Осындай төбелес шығарып, жалпы өзін көрсетуге келген адам ғой. Айбек мырза, саламатсыз ба? Ұят қой, енді Ержан мен Есентұрдың тірліктері дейді. Айгерім тамаша келіншек, Айбек кеше болмадыңыз дейді. Я, кеше боламай қалдық. Айбек Айданамен күшті жұпсыңдар сенде дейді. Мен өйтіп жазасыз? Сізді Айданамен жазып отыр ма? Иә. Бірақ жақсы екен, Ержан мен Есентұрдың қасында кәдімгі Айданаға теңеп қойса. Айбек мырза, Айгерімнің жұмысы бітті емес па дейді. Жауап берейін бе? Енді не дейсіз? Сізге сұрап жатыр ғой сізден. Менің жұмысым біткен жоқ. Біз соттан жеңіс тапқансын қарсы тарап байланысқа шығып, қайтадан соттың шешімін арыз шағым түсірді. Иә, арыз шағым түсірді. Біздің сыртымыздан шешім шығыпты, мыс деген сияқты қылып. Сөйтіп біз ары қарай соттасуымыз жалғасып жатыр. Айбек мырза, қалайсыз? Мен білдім, маған Ержан өз айтты. Нен айтты екен? Ержан да Есентұрды кетсінші дейді. Кеше болмадың ғой дейді. Я, кеше ұялып отыр, Айбек бәрін ауыстыру керек дейді. Айгерім неге отыр дейді. Айгер мәселесін қазірген айтты ғой. Дайын асқа тап салып мықты болсаң, сырттан ізде қызды бұйырғанын табасыңдар дейді. Енді өздері Айдананың жауабын естімей тұрып, жалпы жаға жыртысқаны бұл дұрыс емес жағдай ғой, Бұл жерде негізінде мен ойлаймын, Сандуғаш тәте туралы да емес бұл дау, Айдана туралы да емес. Бұл дау Ержанның 200-лігі үшін болды деп ойлаймын. Соған Есентұр айтты, сен неге эфир сыртында басқа әңгіме айтасың, эфирда басқа әңгіме айтасың деді. Менің көргенім объективті түрде осы. Ол жаңағы 200-лікке шыдамай қызуқандылыққа салынып, сөйтіп жұдырығын ала жүгірді. Есентұрға бастаған. Жоқ, сол Есентұр соған шыдай алмай жұдырығын ала жүгірді. Есентұр дейді, Ержанға айтты ғой 200-лісің. Иә, сол 200-лігіне шыдамай болған іс-әрекет деп ойлаймын мен. Бұл жерде Айдананың да Сандуғаштың да негізіне қатысы жоқ. Жай ғана себепкер болды сол жерде. Солай болып қалды да. Жалпы адам кешірім сұрағаны жақсы ғой әрине, бірақ кешірім сұрамайтындай әрекеттер жасау керек та. Жігіт болғаннан кейін дейсіз ғой, Айбек мырза, мынау таза шейх екен ғой дейді. Ержан қайтып отыр екен ғой. Айбек мырза, қалайсыздар? Кейіпкерлер неге өзгермейді дейді. Мәселе шешілген жоқ, бірақ өзгертеміз. Айгерім пенсияға шығатын шығар, осы жерде ақыл айтудан дейді. Жоқ, мен жаспын ғой. Пенсияға дейін қанша әлі? Сонда 40 жылдай бар ғой пенсияға әлі. Зейнетке, Аллаға шүкір. Ержан қандай адам екен дейді. Жалпы Ержан өмірде қандай адам? Араласасыздар ма сіздер? Ержан қандай адам? Ол хамелеон адам, әртүрлі. Өзгеріп тұра ма? Ол жақсы айтты деп күйініп,
ой сүйініп жаман айтты деп күйінуге болмайтын тұрақсыз адам. ойбай Аса сөзін жүрекке жақын қабылдамау керек. Аса мән беру керек емес негізі. Айбек мырза сандуғаш кетті ма, жұмысы бітсе екен аяймын дейді. Бірақ Ержанның бір жақсы сот мәселесі қасиеті ғана қалды. анандай қыз балаларға қарсы шықпайды, әйтеуір эфирден тыс анандай ұрыс бір нәрсе болып қалса үндемей қоя салады да, ары қарай бірақ сөз эфирде қарсы таластырмайды. шығады. Эфирде енді қарсы шығады. Осымен уақыт бітті Айгерме. Рахмет. Рахмет.